постоянно какой-то обман. Один ушел через карман, другой завел тебя в капкан. Куда не смотришь, постоянно какой-то обман. Достар, барлықтарыңызға сәлем. Қазір осы карман әнін гитарада ойнап үйренеміз. Мен сіздерге бірінші оригинал аккордтарды, одан кейін барысыз аккордтарды көрсететін боламын. Разборды көрмей жатып каналға тіркелуді ұмытпаңыз, яғни подписаться деген кнопканы бүйтіп баса қаламыз. Оригинал аккордтардан бастайық. Ең бірінші оригинал аккорд бізде мынадай. 4-ші латта, айым сияқты деп сайттар, 2, 4, 3-ші струналарда. Бұл аккордтың аты Д, Б, М. Ди бемоль М. Одан кейінгі аккорд мынандай G тез деп айтылады. G жоқ. Одан кейінгі үшінші аккорд бізде мынандай. F тез M. Сосын соңғы төртінші қайтадан тез. Сонда үш аккорд қой. Қағысын біз былай ойнаймыз. Струналар. Сонда жерде аккорд тұрғандай. Сосын әрбір аккордқа дәл осылай. Так, әрбір аккордқа біздер бір екеуден ойнап шығамыз. Один ушел через карман, другой забыл тебя в карман. Және куплетіне келген кезде біз дәл осылай екіншіден қажаны ойнап шығамыз. То есть, обжегся раз и два, на третий показал всем большим друзьям, как одного из них наказал. Обжегся раз и два, на третий показал всем большим друзьям, как одного из них наказал. Что же делать нам, кому? Поверить нам, деп кете береді ары қарай. Енді барайсыз аккордтары. Біріншісі айым, одан кейін е, сосын дем, сосын қайтадан е. Мына жақтағы сендер қағысты жаңағыдай егер ойнай алсаңдар, қайталап ойнай аласыңдар, егер ойнай алмасаңдар, оның орнын қағыспен істеуге болады. Былай. Былай, төмен, жоғары, бос, жоғары. Енді өздерінің нелеріне қарайсыңдар. Мен жаңағы қағыспен көрсетейін. Один ушел. Текстімен аккордтарын менің телеграм каналда көре аласыздар. Бұған сілтеме біздің описанияда жазылып тұр барлығы. Соған сілтемені басып телеграм каналға өтесіздер. Сол жерден көп деген өлеңдердің аккордтарын, текстарын көре аласыздар. Егер де разборына лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаймыз. Келесі разборда көріскенше, сау болыңдар.